Мизам Шуақ, бірінші бөлім. Ақжамал бүгін өзін ерекше сезініп, тап бір қолтығының астына қанат байлап, қалықтап ұшып жүргендей. Мұндай күйді сірә ол көптен бері бастан кешпеген тәрізді. Таң қылаң беріп иектеніп, атар-атпастан бері талай істің басын қайырбақ тастады. Келіні мен баласын оятып алмайын дегендей, аяғының ұшымен ғана лыптып басып жүріп, екі үлкен немересін тұрғызып, алдап-сулап киіндіріп, ертеңгілік астарын ым-жымсыз ішкізіп, үйден алып шығып кетті. Үлкенін жолдың қарасы бетіндегі мектеп ауласына кіргізіп жіберіп, екіншісін орталықтағы балабақшаға барып келді. Бұл оның күнделікті істеп жүрген тірлігі. Бірақ бүгін осының бәрін өзгеше құлшыныспен жігерленіп атқарып жүр. Таңғы ұйқы тәтті ғой. Оны өз басынан біледі. Жас уақытта ұйқысы бір қанбаушы еді. Ерте тұрып кеш жататын. Сонда да шіркін-ай. Алаңсыз бір ұйықтайтын күн болар ма? Ұйқысы қанып тұратын адамның арманы бар ма екен? Деп ойлаушы еді. Сол ұйқылары бүгінде із-түзсіз қайда кеткені белгісіз. Енді жамбасына тас батқандай дөңбекшіп, түні бойы көз іліндіре алмайтын кездері болады. Жас қой, ұйықтай тұрсыншы, деп келінін ертеңгісін оятқысы келмейді-ақ. Балашан неме, өбектеніп өзі ғой тұрып алатын. Кешке түн ортасына дейін күйбеңдеп жүріп алып еді. Бүгін тұруға шамасы келмеді, білем. Балаларды апарып тастап, ашытып қойған қамыры көтерілген екен. Жұма күні болған соң, 7 шелпек пісіріп, аруақтарға бағыштап Құран оқыды. Баласы мен келінге ыстық бауырсақпен шайларын беріп, қызметтеріне шығарып салды. Сол екі арада кішкентай немересіне қарайтын күтуші әйел де келді. Баланы соған беріп, өзі асықпай баптанып, сыланып, таранды. Жеңілдеп боянды, қатты жарасатын әдемі көйлегін тауып киді. Кейінгі кезде жүріп тұруға ыңғайлы көріп, үнемі шалбармен жүретін еді. Бүгін бір көйлек кигісі келгені. Сосын қолына әдемі сумкасын ұстап, дастархан деген дүкенге тартты. Келіннің айтуына қарағанда, қаладағы ең дәмді торттар осы дүкенде ғана болатын көрінеді. Рас па, жоқ па, өз көзімен көріп қайтпақ. Бүгін ортаншы немересі Тоғанайдың туған күні. Қара тентегінің мерекесіне тәтті дәмді базарлық, жеміс-жидек алып, балабақшаға барып бермекші болып шыққан беті еді. Түсте тәрбиеші тәтейлер тобында туған күнін атап өтпекші. Заманына сай үрдіс еді. Келіні мен баласының мұндайға мұршалары мүлде жоқ. Мұрындарынан шаншылып жүргендері. Апасы өзін реттейсің ғой, деп бұған қарай сыра салатын әдеттері бар. Ақжамал ондайға шаршаған ба, қайта құлшына түсіп, жарықтарым-ау, мен тұрғанда несіне алаңдайсыңдар? Қызметтеріне сөз келмесін, жұмыстарыңды істей берсендерші, деп мектебіне де, балабақшаға да, ондағы толып жатқан жиналыстарына да баруды өз міндетіне алғалы қашан. Бозбала таңнан бері зырқағып, қапылып жүргені аузынан тәубасы бір түскен жоқ. Ыры салды қыз деген. Осы жалбыр шаш, жаман немерелерді бергеніне мында бір шүкір. Тәуба, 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 дейді күбірлей. Құдайға тәуба деген сөзі аузынан түспейді. Ақжамалға немерелерінің бәрі де ыстық. Нұр сәулесін, қамыққан көңілімді жұбатқан, сүйсем мейірімімді қандырған, көзімді ашып көргенім, аузымды ашып сүйгенім, төл басым, деп айналып толғанса, Толғанайды мырза Құдай жомарттықпен атасына ұқсатып бере салған, деп ерекше емірене жақсы көреді. Домпандаған кішкентай тәміш мұрын, қара қызының кескін келбеті атасынан аумайтын. Қыл аяғы саусақтарына дейін, қолымен көзін, аузын сүрткендегі қимылына дейін ұқсататын. Алла тағаланың шеберлігінде шек жоқ қой, деп ойлайды. Әйтпесе Сәкен өмірден озғаннан кейін 8-9 жылдан соң туған немересінің қимыл қозғалысына дейін атасынан аумай тұрса, Құдайдың құдіреті ме немене? Жатқан жері жарық болғыр. Қайран Сәкені қыз баланы қатты жақсы көруші еді ғой.
Өздерінде қыз болмады. Туысқандарының қыздарын өбектеп, өліп қала жаздайтын. Енді міне, Сәкеннің сол тілеуіне Құдай келіннің етегінен жарылқап, қыз сүйіндіріп отырғаны шығар. Әр немересін туған сайын Ақшамал жүрегі жарыға қуанатын. Кей кездерде осы сәтті Сәкен көрмеді-ау деген өкінетін шақтары да бар. Сөйтсе де, жанын жеген мұнын іште тұншықтырып, арқа-жарқа қуанышқа ерік беретін. Өкшесі жерге ана тұстан бір, мына тұстан бір тиіп, базар мен перзентхананың арасын жол қылып, құйындатып, жас босанған келінге сорпа су тасып шапқылап жүргені. Қыз түгілі қызыл жүнге зар болып жүргенде рас па? Өйтпегенде Құдай әруаққа шет болармын деп қорқатын. Кішкентай ардағының жөні тіпті бөлек. Сүт аңқыған бөбегінің иісі жұпар. Бұдырғаған тілі балдан тәтті. Құртта қандай болып ақ, екі әпкесіне әмірін жүргізгенге бапандай. Айтқанын істетпей қоймайды. Бірде Ақжамал Нұрсәулеге жөнсіз еркелігінді қашан қоясын, Құдайдың жоғын сұрайсын да жүресін. Әжептәуір үлкен қыз болып қалдың. Ақылың қашан кірер екен осы сенің, деп кейінсе, келіні Айжан күліп, апасау, құртта қандай ардағын өзінің құнын талап етіп, жер тепкілегенде, мүмкін енді жөн емес пе, деп жатыр. Жөн-ау десенші. Әрқайсының қылығы әр басқа. Осылардың қызығын қызықтап, қуаныштарын қуаныштау, оның қазіргі тілегінің бәр мәніне айналғандай. Бұған да тәуба. Ақжамал енді Тәңірден бауырынан өрген ұрпағынан жапырақ жайып, бақытын ұзағынан сүйіндіруді тілейді. Ақжамал жұмысының бір жерден біткеніне қуанады. Келіннің айтқаны рас екен. Тәтті дәмді дегеннің бұл арада молшылық көрінеді. Сөрелері қасқайып ақ тұр. Ол дастарханның ең әдемі бір төртін таңдап алды. Қазір көктен алтын күн шуағын аяусыз құйған сарыға күздің бас кезі. Жемістің қандайы керек, самсап тұр. Алматының өзінде өсетіні бар, оңтүстік өңірден әкеліп үйіп төгіп қойғаны бар, көздің жауын алардай. Ақжамал уылжып піскен шиеден, бадандай шабдалыдан қалағанынша салдырып алды. Базарға барып жүргенше деп ет бөліміне соғып, түрілген семіз қазы мен бір кесек жайына да осы арадан ала салғанды жөн көрді. Сөйтіп ол қоржынын да көңілін де тоғайтып көшеге шықты. Қолындағы осынша заттармен енді автобус, троллейбусқа отыру қиындау шығар. Аялдамаға бармастан тұрған жерінде жеңіл көлік ұстауға оқталды. Көп күткенде жоқ. Қол көтергені сол-ақ еді. Тайпалаған ақсұр машина көлденеңдей келіп, алдына тұра қалғаны. Абай даңғылы мен Сейфуллин көшесінің қиылысына дейін апарып тастамас па екенсіз, деп өтінді. Машинаның ашық терезесінен жүргізушімен сәлемдескен соң, әлбетте, неге болмасын, деп ылып етіп қалған жүргізуші машинадан шығып, мұның қолындағы заттарын алып, артқы орынға жайғасып, алдыңғы орынға өзін қолтығынан демеп отырғызғаны. Ақжамал ойланып қалды. Бұл мені танып, әдейі тоқтадау шамасы, деп түйген. Ол көзінің қиығымен қарап еді, бұрын сонды көрмеген адамы сияқты. Мейлі, апарып тастаса болды ғой, оның кім екенінде менің шаруам қанша, деп қойды ішінен. Біраз жүргеннен кейін жүргізуші, сіздей сұлу келіншек қол көтеріп тұрған соң, оны-мұны заттарыңызды көріп, апарып тастайыншы деп әдейі бұрылдым, дейді жігіт ағасы. Шашын қырау шалған, сыптай киінген сырбаз жүргізуші, шыны болса да, қалжыны болса да ағынан жарылған түр танытып, Ақжамал қол сөмкесін тізесіне қойып, қары талған қолын уқалап отыр еді, қапелімде сасып қалды. Сұлу келіншек дегеніңіз мен бе? Алла разы болсын ендеше. Жасартып келіншек деп, көңілімді өсіріп тастадыңыз ғой, деп күліп әзілдей жауап қатты. Нағыз хан орталықта тұрады екенсіз. Ағасы, сіз бізді үйге бара жатыр деп отыр екенсіз ғой. Жоқ, балабақшаға бара жатыр едім. Сейфуллин көшесімен бұрылып, сәл көтерілсеңіз, жолдың қарама-қарсы бетінде болашақ деген үлкен балабақша бар. Сол араға жеткізіп тастасаңыз болар еді. Жүргізуші де бір сөйлеп қалған кісі екен. Оны мұның басын шалып отырып,
дегенше балабақшаның тұсына да келіп қалыпты. Жолды кесіп өтіп жүресіз бе? Одан да мен сізді айналып алып келейін, деп Сәтбаев көшесінен кейін көтеріліп, бағдаршамның тұсынан бұрылып келіп, балабақшаның дәл есігінің алдына тоқтады. Шын риза болған Ақжамал алғысын жаудырды. Базарлығыңыз мол екен. Бір той бар-ау мұнда. Я, қызымның туған күні еді, 5-ке толды. Соған әкеле жатқаным ғой, деді. Үйге алған заттарын салған сөмкесі де ауыр еді. Соны ойлаған Ақжамал, осы көлікпен үйге дейін бірақ жетіп алсам, қандай жақсы болар еді, деп отырған. Оның үстіне баласының түскі асқа да келетін уақыты таяп қалды. Келіннің жұмыс орны қашықтау болғандықтан түскі үзіліске келмейтін. Баласының кеңсесі таяу жерде, содан болар. Түсте мұның шайын ішпесе, көңілі көншімейтіндей. Үнемі үйге келетін. Үй күшік неме. Әкесі де сондай еді. Де тағы асханадан түстігін ішіп, жол-жөнекей үйге соғып, мұның да бір-екі кесе шайын ішіп кетпесе, асы батпайтындай көрінетін. Өткен күнде белгі жоқ деген осы екен-ау. Ақжамал батылсыздау, сый қылсан сыпыра қыл дегендей, мен мұнда көп айналмаспын. Кіремін де, мыналарды беріп, кері шығамын. Күте тұрмас бекенсіз, деп қиыла. Неге болмасын, бірақ ұзаққа кетпеңіз. Уақыт қымбат дегендей, деп қояды. Ақжамал түсіне қалды. Күтіп тұрған уақытыңыздың ақысын жемеспін, деп, оны мұнысын көтеріп, ғыптып басып балабақшаның кең ауласына еніп кетті. Ақысын төлермін дегенде, жүргізуші мырс етіп, миығынан күлгендей көрінеді. Ақжамал әкелген заттарын тәрбиеші қысқа өткізіп, жемістердің жуылмағанын ескертіп, балалармен қызу ойнап отырған томпиған тентегінің сыртынан көріп, атасынан аумай қалған кішкене күнім менің, деп еміренген бойы тысқа беттеді. Дәл осы сәтте ойналған ісі тамамдалып, көңілі бір марқайып қалған шағы еді. Әлде бір қуаныштың хабаршысындай, жүрек құрғыр елегізіп, өрікпей соғады. Бүгін бір ерекше күн болды ғой, деп іштей қуанады. Мына машинада оннан ұштаса кетті. Адамға өзін жақсы сезіну үшін көп нәрсе керек емес екен-ау. Ақжамал қазір өзін 4 құбыласы сай адамдай сезінді. Бірақ бұл бір сәттік қана сезімеді. Өйткені тіршілікте оның жаны жабырқау тартып жүретін кезі аз емес еді. Осы балабақшаның ауласы да бұған қатты ұнайды. Бұл өз заманының бір жайбарақат кезінде кен, молынан салынған ғимарат болса керек. Айналасы ат шаптырым, ағаштың неше атасы, гүлдің небір түрлері егілген. Көкке бой созған қарағай шыршасы көз сүйсіндіреді. Нағыз қыз қарағайлар. Кешке жақын Толғанайды ауылға келген кездері, асықпаған күні оны аулаға еркін жіберіп, өзі қарағайдың қасындағы орындыққа отырып, дем алатыны бар. Сонда күні бойы шаршағаны демде тарап, бойы жеңілдеп сала беретіндей көрінетін. Аула әдеттегісіндей гүл жайнап құлпырып, көз тартады. Қыркүйектің жаймашуақ тамылжыған күні бүгін шуағын аяусыз-ақ төгіп тұрғандай. Төнірек, сағым нұрға бөленіп, ақсары сәулеге шомылғандай. Зеңгір көк аспан таза жуылған кірдей, өн ашылып, биіктеп кеткендей. Үлбіреген жібек орамалдай, ақша бұлттар әр жерде бір қалықтап, жеңіл сырғиды. Машинаға қарай келе жатып, Ақжамал, табиғат пен адам жаны қандай егізеді, деп топшаланды. Неше күнгі жаңбырдан кейін, шәйдай ашылған күнмен бірге, мұның да басының сақинасы тарқап, қан қысымы орнына түскен түрі бар. Көңілі жадырап, бойы сергіп, бейне бір көкірегі ән салып тұрғандай. Бүгін бір жақсы күн екен, деді тағы да өз-өзіне. Жасаған ием, тамылжыған осы күннің нұр шуағын көрсеткеніне мында бір тәуба, деп күбірледі. Ақжамал балабақша ауласынан шығып, машинаға қарай беттеді. Жүргізуші сыртта темекі тартып тұр екен. Бұл жақындаған кезде темекінің тұқылын қоқыс жәшігіне тастап, алдыңғы есікті ашып, Ақжамалды тағы да қолтығынан демеп отырғызғаны. Ақжамалдың бұл көптен көрмеген құрмет еді. Содан қолайсызданғандай қызарып кетті. Екі беті ысып жүре берді. Жүргізуші келіп,
өз орнына жайланып отырған соң бұған күле қарап: «Ал не бұйырасыз, қалай қарай жүреміз?» деп сұрады. Ақжамал баратын жерін айтты. Машина қайтадан Абай даңғылына шығып, шығысқа қарай зулады. Оңға қарай бұрылып, тауға көтерілетін үлкен көшеге түспекші еді. Оларды жолда қызметкерлер еріксіз тоқтатқаны. Әзірше жоғары қарай жол жабық көрінеді. Иә, анда-санда жабылып қалатын біздің көшенің осындай бір әдеті бар. Кеше теледидардан Мысыр елінің падишахы келеді деген еді. Сол қаланы аралап жүрген болды ғой. Қапай. Ақжамал қыпылықтап қысыла бастады. «Мен сіздің басыңызға бір әуре болдым ба? Әлгінде күттіріп қойғаным аздай, тағы да тұратын түріміз бар. Оқасы жоқ. Мен бір тал шылым шеккенше кірдіңіз де шықтыңыз ғой. Уайымдамаңыз. Мен сізді көшеге тастап кетпеймін. Бұл көше жабық болса, басқа жол табамыз». Машина төмен құлдилап, одан оңға бұрылып, салтанат сарайының артын орай үлкен даңғылмен қапталдас кішілеу көшеге түсіп, жоғары өрледі. Бұл көшені Ақжамал да білетін, бірақ көптен жүрмеген екен. Бұрын көшенің екі жағы ауасында жемісі мәуелеп тұратын бақтары бар кілең жатаған үйлер секілдеді. Енді қараса, иен теріскен, бірінен бірі өткен кілең 2-3 қабатты сәнді коттедждер бой түзепті. Ақжамал, ойпырмай, мына көшенің келбеті қалай өзгеріп кеткен деп қайран қалды. Иен терістеп, ұмсына салғандары соншалық, онсыз да енсіздеу еді. Көше одан сайын тарылып кеткендей. Бұрынғы мәуелі бақтардың жұрнағы да жоқ. Қаптаған үйлер. Осындай сәнмен қатар түзеген үйлерді Алмания, Маржастан еліне сапар шеккенде көрген еді. Сондағы көргендерінен айрықсыз ақ. Ол жан-жағына қарап, таңданысын жасыра алмай, мына көшенің адам танымастай өзгеріп кеткен-ай. Тіпті басқа қалада келе жатқандаймын. Мына үйлер қашан пайда болған? Деп таң-тамаша болды. Несіне таң қаласыз? Заман өзгерді. Заманына қарай адамдар шықты. Дөрекілеу естілсе, алдын ала кешірім өтінемін. Бұрын қазақ байыса қатын алады, өзбек байыса үй салады деуші еді ғой. Ол мақалдың бүгінде күні өткен. Қазір қазақтар байыса өзбекті жалдап үй салдыратын болған. Ебін тапқандар өзімдікі дегенде өгіз қара күшім бар, өзгенікі дегенде анау-мынау ісім бар дегенді дәлелдеп беріп жатыр ғой. Ол мұны тіпті Ақжамалға да емес, өз-өзіне айтып отырғандай болып көрінді. Болса болар, деді де қойды Ақжамал. Қазір оның есіне Сәкен екеуінің осы арамен талай жүргендері, жас уақытта осы көшемен жаяу Арман кинотеатрына киноға келетіндері түскен еді. Айтты не, айтпады не, көзді ашып жұмғанша өте шыққандай дүние болған соң. Қазір ойлап отырса, ол тіпті баяғыда лезде өте шыққан елестей болып, ғайып болған күндер екен. Өмірден Сәкен атты адам өткенін ешкім де білмейтіндей, ол тек Ақжамалға ғана аян. Жалғасы бар. Құрметті тыңдарман, каналыма жазылып, лайк басып, пікір қалдыруларыңызды өтінемін. Тыңдағандарыңызға рахмет.